Сәлем, достар! Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер, достар! Бүгін біз жердің астына үй салатын боламыз. Ал ендеше бастайық. Мен қазір жердің бәрін қазып алып, үй астына үй салатын боламын. Өйстіп қазайын, мына жерден қазайын. Мынау неғып қазылмайды? И мен бірінші қазып алайын, сосын қосамын. Достар, ең бірінші мен ағашты сындырып, сундук жасап, сундук деппін ғой, короче, бірдеңе жасап, содан кирка ма, сондай жасап алуым керек. Андай не, жер қазатын ше, анау жер қазатын деген андай не, короче, сондай жасап алуым керек. Бірінші ағашты қазып алайын. Сөйтіп, өйстіп. Ал енді, достар, мен ағаш сындырып болдым, и енді жасап алайық. Так, ол үшін маған ең бірінші екі тас қоямын. И ойбай, не болып кетті? Достар, жаңа мен қате істеп жіберіппін, и енді дұрыстап істеп алайын. Осындайдан екеуін алайын, и сосын мынандайдан өйстіп, и сосын өйстіп осындай алайын, и сосын күрек істеп алайын. Короче, достар, мен күрек жасай алмадым, и енді үйімді жалғастыра берейін. Ал, достар, мен енді осындай қылып істеп қойдым, и енді тағы да қазайын деп жатырмын. Әлі терең қылып па, әлде мындай не ашу керек? Өйстіп, өйстіп қаза беремін. Дәу болатын шығар, білмеймін. Ана төбесін жауып қойдым, әйтпесе зомбилар түсіп кетіп, жиып қойып, басқа жерден шығарып жүре алмаймыз. Достар, мынаны қараңыздар. Маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Осы жерге жазып қойдым. Маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Ең бірінші тіркелу дегенде, андай тіркелуді үстін басып жіберіңіздер, подписаться дегенде, и маған тіркеліп қоясыздар. Сосын алда қызықты, күшті видеолар шығады, соны көріп отырасыздар. Ал, достар, мен үйімді бітірейін деп қалдым. Шамалы қалды, осыларды алып тастасам, и бітіретін боламын. Сіздер арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. И сосын қандай видео түсірейін, соны да комментарийге жазып кетуді ұмытпаңыздар. Мен комментарийдің бәрін оқып, сол видеоны істейтін боламын, салатын боламын. Ал, достар, міне, мен үйімді бітірдім. Үй дегенде әшейін жердің астын қазып, осындай нәрсе жаздырдым. Міне, осындай жасадым үйімді. И енді мен заттарымды қоя берейін. Мынаны қоямын, и сосын мынаны алайын, все қояйын, и сундук жасайын. Так, сундук, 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 да, сундук жасайын. Так, сундук қаяқта? А, міне сундук. Иә, осыдан сундук жасайын енді. Так, мынаны и біріміз екі сундук жасайық, давай. И мына екеуінің үстіне қояйық. Енді заттарымды салып қояйын. Өйстіп, өйстіп, өйстіп. Ойбай, бұл тұра берсін. Ей, достар, мен жаңағы сөзді жазып қояйын мына жерге. Мына жерге дегенде, енді мына жерге жазып қояйын. Так, тоқта, енді жазайын. Міне, достар, менің каналыма тіркелуді ұмытпа. И енді мен сіздерге далаға шығып, даланы көрсетейін. Дала деген уже түнде, түнде деген андай не болып еді, аты не еді, қап қараңғы болып еді. Енді дала жап жарық. Міне, міне, достар, дала жап жарық. Осымен менің видеом аяқталды. Ұнаса, лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып отырыңыздар. И достар, күте тұрыңыздар. И достар, мынаны басуды ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар. Пока пока.